Жыл басынан бері Түркістан облысында 13 мың гектар егістік алқапқа су үнемдеу технологиялары енгізілген. Яғни түркістандық шаруалар биылдың өзінде 8,1 мың гектарға тамшылатып суару, 4,9 гектарға жаңбырлатып суару құрылғыларын орнатыпты. Саурандық шаруа қожалық 25 гектар алқапқа су үнемдеу технологияларын енгізіп, шаруашылығын дөңгелетіп отыр. Жалпы тамшылатып суару әдісінің тиімділігі қандай? Тілші сюжетінен көрейік. Нұржан Бексейітов Майдан Дала ауылдық округінің тұрғыны. Кәсіп иесі 2013 жылы шаруа қожалықтың негізін қалап, ауыл шаруашылығымен айналысады. Қожалықтағы 50 гектар жер көлемінің 25 гектарына тамшылатып суару әдісін қолданып, бір алқаптан екі рет өнім алып отыр. Тамшылатып суару атқанымызға 3 жыл болды. 3 жыл, осы 3-ші жыл егіп отырық. Оған дейін жаңа арықпен еккенбіз. Осы тамшылатып суарудың бұл ең тиімді тәсілдері ол жаңа су үнемдеу. Сосын жаңа минерал тыңайтқышқа үнемдеу. Сосын жаңа екі рет өнім алуға мүмкіндік бар. Сосын жұмыстың күшін азайта деген. Мысалы жаңа дарбыздың несіне келген кезде бұл пәлек қайыру, түбіне селитра беру андай деген жаңа тірліктер жоқ та. Сосын жаңа бір суарған кезде 7 гектар суарамыз жаңа оңай. Қожалық төрағасы 25 гектарға алқапқа қарбыздың көктемгі және күзгі екі түрлі сортын еккен. Бір бөлігінен өнім жинап алынып жатса, күзгі қарбыздың сорты тамыз айының аяғында сатылымға дайын болады екен. Бақша дақылдарының өнімділігі жыл санап артып келеді. Бір таңғаларлығы қожалық заманауи су үнемдеу технологиясын ешқандай фирмадан сатып алмаған, барлығын дерлік өздері құрастырып шығарыпты. Суаруға да ыңғайлы. Сол осыны әйтеуір дамытып жатырмыз. Ел жұрттар үйреніп жатыр. Өзіміз бұны енді ешқандай фирмадан намай өзіміз құрастырып шықтық. Моторын бәрін сатып алып келдік. Бірақ енді интернеттен көріп. Қазір енді 2 жылғы тәжірибеміз бар. Енді 3-ші жылы Құдай қаласа бір орында тоқтап қалмай 50 тоннадан аламыз ғой деген үміт бар. Оның қазіргі енді агротехникалық нелердің бәрі талаптары сақталып дұрыс қарап жатық. Тамшылатып суару әдісінің басты артықшылығы қажетті тіршілік нәрін үнемдейді. Сондай-ақ шығын көлемін азайтып, өнімділікті 2-3 есе арттыруға мүмкіндік береді. Майдантал ауылдық округінде биылдың өзінде 30 гектар жерге су үнемдеу технологиясы енгізіліп, шаруалар заманауи әдістің тиімділігін көріп отыр. Президентіміз тапсырмасына сәйкес суды үнемдеу жүйесін қалыптастыру, суды үнемдеу жаңағыдай технологиясын қолдану тапсырмалар бар. Осы тапсырмаға сәйкес кейінгі жылдары былтыр мысалы үшін 350 гектарға жуық жерге жаңбырлап суару орнатылған шаруа қожалығы Иса Жәңгір деген азамат. Биылғы қазіргі таңда мынау тамшылап суаруды қолға алып отыр. Осы сияқты бір бірінен жаңағыдай көріп ауылда үйреніп жатқан шаруа қожалықтар бар. Енді ең бастысы суды үнемдеу технологиясын қолға алуымыз керек. Қожалықта қарбыздың холлер атты сорты егілген. Бұл сұрып өзінің дәмді әрі тез жетіп пісілуімен ерекшелінеді. Одан бөлек ұзақ жолға да шыдамды. Сондықтан өнімнің басым бөлігі көршілес Ересей елінің нарығына жөнелтіледі. Қожалық төрағасы алдағы уақытта тамшылатып суару әдісінің ауқымын кеңейтіп, мол өнім алуға ниетті. Бексұлтан Бекбатша, Досжан Аяған, Болат Қалмақан, Түркістан 24.